Атамекен бизнес телеарнасы жаңа нарыққа шықты. Бизнес сегментіндегі мәселенің барлығын ашып айтатын тұңғыш отандық телеарна енді Қырғызстанда хабар таратады. Айырқалпақ тағайындардың кәсіпкерлері бұдан қандай пайда табады? Және іргелі жатқан елдің бизнесіне бұл қандай септік тигізеді? Толығырақ келесі сюжетте. Атамекен бизнес телеарнасының Қырғызстан аумағына шығуы бұл тек аудиторияны кеңейту ғана емес, сонымен қатар екі елдің әріптестік байланысын нығайтуға сеп болады. Қос тараптың кәсіпкерлері қажетті ақпаратты дер кезінде алады, ал бұл серіктестікті одан әрмен жандандыруға үлкен мүмкіндік. Біздің компанияның филиалы Қырғызстанда 3 жылдан астам уақыт жұмыс істеді. Осы уақыт ішінде біз күн сайын Қырғызстанның ақпараттық кеңістігінде материалдың жетіспеуіне тап болдық. Әрине, біз тақырыптық ресурстар туралы көбірек ақпарат жібергіміз келеді. Бүгінгі бизнес сұранысына сәйкес келетін ақпарат құралдарының жетіспейтінін көріп отырмыз. Атамекен бизнес телеарнасы Қырғызстанның барлық аймақтарына елдің ең ірі кабельдік операторы Ахнеттің көрермендеріне қол жетімді. Қырғызстанның кәсіпкерлері көп шоғырланған Бішкек, Ош және Шу облыстарының мұндай телеарнамен қамтылуы ерекше маңызды болды. Телеканал для меня, как для бизнесмена. Кәсіпкер ретінде мен үшін арна жақсы құрал және қарым-қатынас алаңы болады. Әрине, бұл бүкіл әлемдегі кәсіпкерлерге оң ықпалын тигізеді. Біз әртүрлі тілдерде сөйлесеміз. Кәсіптің ешқандай ерекшелігі жоқ. Кез келген аймаққа, кез келген елге байланысты емес. Барлық жердегі бизнес әртүрлі тілде сөйлесе алады. Оның құрылымы бір. Мен Қырғызстанда осындай байланыс орталығын құруға бар күш-жігерімді саламын. Қырғызстанда Атамекен бизнестің қазақстандық эфирге ұқсас мазмұны таратылуда. Медиа холдинг жақын арада Бішкекте жеке тілшілер бөлімін құруды да жоспарлап отыр. Арна негізгі мәселелерді талқылап, әрі талдай отырып, Қырғызстандағы кәсіпкерлер үшін бірегей бағдарламалар шығаруды көздейді. Ал келесі мақсат бұл Өзбекстан мен Тәжікстан нарықтарына шығу. Айбек Құрмет, Әнуар Карбозов, Атамекен бизнес телеарнасы, Алматыдан.